Ауыл шаруашылығы адамзат байлығының маңызды бір бөлігі. Ал азық-түлік әлемдегі ең тұрақты валюта. Осы тақырыптар турасында алдағы 5 минут ішінде толығырақ баяндаймыз. Армысыздар, эфирде Агросектор. Қазақстанда өткен ауыл шаруашылығы көрмесіне әлемнің түпкір-түпкірінен келген 200-ден аса түрлі компания қатысты. Астанадағы көрме орталығында Қазагро және Қазфарм 2015 экспозициялары қойылды. Іс-шара аграрлық саладағы тәжірибе алмасу мен халықаралық әріптестік қарым-қатынасты нығайтуға бағытталған. Қазагро және Қазфарм 2015 ауыл шаруашылығы көрмесіне комбайндар, тракторлар, ірі шаруа қожалықтардың өнімдері, тіпті тұқымдық бұқалар да қойылды. Көрмедегі маңызды үлкен орындардың басым бөлігі шетелдік және отандық ауыл шаруашылығы техникалар ретімен толықты. На выставке мне понравилось большое наличие. Мені әсіресе көрмеге қазақстандық өндірушілердің көптеп келгендігі қуантты. Осы жерге қойылған өнімдердің көбісі өзге елдерде жасалғанымен арасында біздің отандық өнімдерде бар. Бұл біздің елімізде экономиканы әртараптандыру жұмыстары жүргізіліп жатқандығын көрсетеді. Өндіріс саласының жаңа бағыттары да дамып келеді. Бұл көптеген өнімдердің қолжетімді болатындығын айқындайды. Отраслевое производство, и естественно, что это будет намного дешевле и доступнее. Барлық фермерлер Семейде құрастырылатын Беларусь және Көкшетаудан шығатын вектор комбайны туралы жақсы білет. Сонымен қатар көрмеге еліміздің оңтүстігінде жасалынатын Каскиоди комбайны қойылды. Зауыт үдемелі индустриалды инновациялық даму бағдарламасының екінші бес жылдығында ашылып, ағымдағы жылдың шілде айынан бастап трактор өндірісі жұмысын бастады. Кәсіпорын бүгінде үш түрлі модельге негізделген 40 пилоттық тракторды жасап шығарды. Ауыл шаруашылығына арналған аталмыш техниканың бір данасы 26 мың доллар тұрады. Өзімізді көрсетпесек, қалай біз дамаймыз, алға жылжаймыз деген сияқты. Біз осы выставка жайлы естіп, осы сияқты біздің Ресей қасымыздағы көршілес еліміз өте көп техника келеді деген кейін, біз өзіміздің Қазақстанда шығарып атқан өзіміздің брендімізді көрсету үшін қазақ халқы біздің тракторларды көрсін деп, енді сол мақсатпен келдік. Көрмеге барлығы 200-ден аса компания қатысты. Қазақстаннан бөлек шараға Австрия, Италия, Австралия, Испания, Канада, Қытай және өзге де елдердің өкілдері қатысты. Олар мұнда көпшілікті мал, балық, құс, ара шаруашылықтарымен қатар ветеринария, агроэкологиясында, ауыл шаруашылығы салаларында өздері жасаған жұмыстарымен таныстырды. Шара қорытындысы бойынша қазақстандық өндірушілер жасаған заманауи техникалар әлемдік нарыққа жол тартуға мүмкіндік алды. Атырауда азық-түлік өнімдерін тұрақтылық қорына қою жұмыстары жүргізілуде. Қазірдің өзінде әлеуметтік маңызы бар азық-түлік өнімдері мен көкөністердің негізгі көлемі жиналып үлгерді. Өңірдегі тұрақтылық қорының негізін көкөністермен қатар жарма, қант, күнбағыс майы, құс еті және жұмыртқа сынды азық-түліктер де құрайды. Биыл қоймаға қойылатын көкөністердің көлемі тұңғыш рет 100% құрады. Нақтырақ айтқанда жергілікті фермерлер биыл тұрақтылық қорына 2000 тонна картоп, 500 тонна пияз, 300 тонна сәбіз, 50 тонна қызылша, 250 тонна орам жапырақ және 710 тонна бакалея жинады. Айта кететін жайт, өнімдердің сапасына баса көңіл бөлінуде. Осыған дейін айтып өткендей, біз тек сапалы өнімдерді қабылдаймыз. Әрине, тауарлардың арасында жарамсыз деп табылатындары да көп. Біз оларды кері қайтарамыз, өйткені біз жергілікті халыққа тек сапалы өнімдерді жібереміз. Өткен жылдардың қателіктерін қайталамас үшін тұрақтылық қорының жұмыстарына біршама өзгерістер енгізілді. Мәселен, жоғарғы сұранысқа ие картоп және пияз өнімдеріне қатысты биыл жаңа келісім құжаттар жасалынды. Бұдан бөлек қыс айларында қойманы 1,5 мың тонна азық-түлік өнімдерімен толтыру жоспарланған. Әзірге айтарымыз осы. Агросектор бағдарламасын сонымен қатар 24 нүкте.кз сайтынан да көре аласыздар. Еліміздің басты жаңалықтар арнасынан алыстамаңыздар.